Арды өлтірмей, ұятты да ұрлатпай, жанып күйіп, махаббаттан мін таппай, кейде адамды болады екен сүюге тіл қатпай. Жүрегімнің еместігін тас оған қалай айтып, базынасын баса алам. Сен оны шын жараттың ғой мен үшін, жауап берші жасаған. Үзілмеуін қаласақ та соңғы үміт, ойда бірақ мол қорқыныш, мол күдік. Кездескенде не сөйлесер екенбіз, сол қызық. Ол да қалмай, мен де қалмай жолымнан, сыз қалдырмай, із қалдырмай соңынан, алып кетем деп келсе де, көнәйін ұстап алып қолымнан. Қаншама сөз жаздым, қайта өшірдім, емін іздеп жиналмайтын есімнің, хат жазбаған күндер үшін ол кешсін, мен де оны кешірдім. Түн жарасын алар бәлкім таң емдеп, бірақ мендік сағынудың бәрі еңбек. Осы өлеңнен түсінсінші, ол бүгін хат жазуы керектігін, сәлем деп.